АКШ Конгресінің өкілдер палатасы Дональд Трампқа импичмент жариялауды қолдап дауыс берді. Оған екі бап бойынша айып тағылып отыр. Дауыстар партиялық ұстанымға қарай бөлінді. Бірінші айып өз өкілеттілігін асыра пайдалануды деген уәжбен 230 депутат келісті. 197-сі қарсы шықты. Ал Конгреске кедергі келтірді деген айыпты 229 өкіл қолдап, 198 депутат оған қарсы дауыс берді. Енді бұл мәселені алдағы уақытта Сенат қарауы тиіс.